Саламатсыздар ма әріптестер. Бүгінгі сабағымызда күнделік кз сайтын қолдану арқылы қашықтан оқытуды үйренетін боламыз. Ол үшін біздер ең алдымен сабаққа қатысты материалдарды дайындап алуымыз керек. Ол үшін біздер рабочий столда өз пәндеріңізге сәйкес папка ашасыздар. Мен мысалға информатика деп аштым. Осы папканың ішіне сабаққа қатысты видео уроктарды, одан кейін үй тапсырмасын және маршрутный листі саламыз. Салып болғаннан кейін браузерге өтеміз. Браузерде біздер Google дискті ашамыз. Осы Google дисктің ішінде біздер өздеріңіз пәндеріңізге сәйкес папка создавать етесіздер. Мысалға менде информатика папкасы. Осы папкаға кіреміз. Кіргеннен кейін біздер осы информатика папкасына өзіміздің видео уроктарымызды жүктеу керекпіз, немесе слайдтарымызды. Мышканың оң жағын басып, загрузка файлды таңдаймыз. Таңдағаннан кейін, мысалға информатика видео урок және информатика слайдты таңдадым. Открыть пернесін басасыз. Бірінші уақыттан кейін сіздің файлдарыңыз жүктелетін болады. Жүктеліп болғаннан кейін біздер мышканың оң жағын басып, открыть доступ дейміз. Открыть доступ басқаннан кейін мына жердегі копировать ссылку общего доступа басамыз. Осы ссылканы басқаннан кейін готовы пернесін басамыз. Енді келесі біздер рабочий столдағы информатика папкасына өтеміз. Өткеннен кейін маршрутный листі ашамыз. Маршрутный листі ашқаннан кейін ресурстар бөліміне бүгінгі сабаққа қатысты видео уроктың ссылкасын қоятын боламыз. Ол үшін біздер осы жерді таңдап ставить етеміз. Егер де сіздер ссылканы дұрыс қойсаңыздар, сіздерде мынандай көк еріп шығу керек қойған ссылкалеріңіз. Және осы тағы осы сияқты осы жерге слайдымыздың ссылкасын да қоюға болады. Қойып болғаннан кейін біздер документті жауып сақтаймыз. Сақтағаннан кейін браузерге өтіп күнделік кз сайтына өтеміз. Өзіміздің логин паролімізді теріп кіреміз. Кіргеннен кейін келесі журналдар бөліміне өтеміз. Мысалға мен қазір 9-А класына информатика пәнінен күнтізбелік жоспарлауды салатын болам. Ол үшін 9-А информатика келесі күнтізбелік жоспарлау 90-ымызды өз группамызды таңдаймыз. Группаны таңдағаннан кейін күнтізбелік жоспарлауды ашып 4-91 бірінші тақырыбын салатын боламыз. Тақырыпты салдық. Тақырыпты салғаннан кейін келесі үй тапсырмасын салатын боламыз. Үй тапсырмасын салғаннан кейін бізде мынандай менюлар ашылады. Осы менюлардың ішіне кіріп біздер редактируй домашнее задание деген таңдаймыз. Бізде мынандай бет ашылды. Осы бетке біздер тексеруді қажет етеді және нәтижелері бар файл қажет деген жерге белгіше қоятын боламыз. Екі жерге белгіше қоямыз. Қойғаннан кейін үй тапсырмасын балдар орындайтын болса, біздер файлды бекітуді басып үй тапсырмасын енгізетін боламыз. Ол үшін біздер файлды таңдау рабочий столдағы информатика папкасында тұрған үй тапсырмасы документін таңдаймыз. Одан кейін міндетті түрде бекітуді басамыз. Бекітуді басқаннан кейін өздеріңіз көріп тұрғандай мына жерде сіздердің үй тапсырмасы деген файлдың атауы шығады және сақтауды басамыз. Осылай үй тапсырмасын сақтаймыз. Үй тапсырмасын сақтағаннан кейін біздер келесі журнал бетіне өтеміз.
Осы журнал бетінде өзіміздің группамызды және 90-мызды таңдаймыз. Күнтізбелік жоспарлауға байланысты бірінші тақырыпта тұрған күнді таңдаймыз. Мысалға менде 6 сәуір. 6 сәуірге өтеміз. 6 сәуірге өткеннен кейін сабақтың тақырыбын көреміз. Сабақтың тақырыбын көргеннен кейін оның астында файлдар бөлімінде выбрать файл пернесін басамыз және осы жерге бізде маршрутный листі енгізетін боламыз. Және міндетті түрде жүктеу пернесін басамыз. Егер жүктеу пернесін баспасақ, біздегі енгізген маршрутный лист документі күнделік кезет сайтына енгізілмей қалады. Осылайша оқушыларға маршрутный листі беруге болады және үй тапсырмасын бекітіп салуға болады. Назарларыңызға рахмет.